Енді оқушыларға сабақтың үстінде өздеріне карта жасауды үйрететін боламыз. Сондай арнайы сайтпен таныстырамын. Соңына шейін болыңыздар. Мысалы, ірі кен орындары бар аудандар Қазақстандағы. Міне оқушылардың жасаған жұмыстары. Мысалы, кеннің атын жазады. Мына жерде кен орындарының кендер оқушылар өздері кіргізген кен орындары бар аудандарда. Енді тағы да оқушылардың жасаған жұмыстарын көрсетейін. Міне жартылай шеткі аймақ 10 сынып бойынша Валер Стайнның айтуы бойынша мен топтарға бөліп берген болатын. Бірінші топ жартылай шеткі аймақ түсіріңдер картасын жаса, бір топ орталыққа кіретін елдерді түсіріңдер деп айтқан болатын. Мына жерде екеуін ғана түсіріп үлгеріпті оқушылар. Міне осылай карта жасауды оқушылар сабақта қызыға орындайды. Мына жерде картаның атын жазбай кетті. Негізі картаның атын жазып қойса болады. Енді бұл жұмысты қалай жасаймыз? Ол үшін арнайы браузерге Google My Map деп жазасыздар. Мысалы, жаздыңыздар, Одан кейін, жазғаннан кейін осыны басасыздар, попробовать. Ешқандай тіркелудің қажеті жоқ. Создать новую карту басасыздар. Create басасыздар. Одан кейін керекті ақпаратты енгізіп, мәліметтермен толықтыра береміз. Бұл сайттың ерекшелігі тек қана кен орнының не болмаса мемлекеттің атын ғана белгілеп бермей, бұл жерде сол мемлекетке қажетті суретті қойсаңыз болады, халқының санын енгізіп қойса болады, не болмаса енді керек ақпараттың барлығын мына жерде добавить, әуелі мына жерге мысалы үшін елдің атын жазады ғой. Мысалы үшін Ла-Манш бұғазы деппін. Мысалы, дайын тұрғанда аласап жатырмын. Мысалы, Ла-Манш бұғазы. Енді бұны картаға қалай енгіземіз? Маған көрсетіп берді. Мына жерде добавить карту деген бар. Осын басасыздар. Міне белгілеп берді. Енді бұл жерде мына жерде ручканы алып, тағы да ақпараттар қосып енгізіп қойсаңыздар болады. Ла-Манш бұғаз осы Ұлыбритания мен Европаның ортасында орналасқан, Атлант мұхитында деген сияқты мәліметтерді енгізіп сохранить етіп қойсаңыздар болады. Тіптен сурет қасына қосып қойсаңыздар болады. Міне осындай. Осыны сабақта қолданыңыздар. Оқушыларға өте қызықты, сабағыңыз қызықты өтетін болады.